Келесі ойынымыздың аты «Қырық аяқ» деп аталады. Қырық аяқта, балалар, білесіңдер, иә? Барлық қимыл бірдей жасалады. Біз сендермен қырық аяқ боламыз. Алдымен оң аяқ дегенде, оң аяқты көтереміз, жақсы ма? Иә. Ал айтылған заттардың барлығын орындауға тырысыңдар. Оң аяқты көтереміз, тамаша. Сол аяқты көтереміз, тамаша, жақсы. Екі адым алға жүреміз, тамаша. Екі адым артқа жүреміз. Бір, екі, стоп, тоқтаймыз, тамаша. Тартпаймыз, Амир, тартпайсың. Ұста белінен, ұста, ұста белінен. Жоқ, тартуға болмайды. Келесі, енді қоян сияқты екі рет секіреміз. Бастаймыз. Стоп, тоқтаймыз. Қырық аяқта барлығы бірдей жасалады. Кеттік: бір, екі, үш. Көрдіңдер ма? Басы секірді, ортасы секірген жоқ. Кәне, қайтадан бастаймыз. Секіреміз екі рет. Бір, екі, тамаша, тоқтаймыз. Так, аю сияқты қорбаңдаймыз. Аю қалай жүреді? Бірінші оң жаққа қорбаңдаймыз, оң жаққа, содан кейін сол жаққа. Бірдей жасаймыз. Стоп. Ал енді көрсетеміз. Тоқтаймыз. Стоп. Оң жаққа, сол жаққа. Балалар, ойынның шарты бұзылды, ойынның шарты бұзылды. Балалар, тағы да ойнап көрейік, жақсы ма?